Білім күні жаңа мектепке Ақтөбе облысының шалғай жатқан Байганин ауданының орталығы Қарауылкелді ауылында су жаңа мектеп пайдалануға берілді. Тобық Жармағанбетов атындағы орта мектеп 300 оқушыға арналған. Заманға сай соңғы үлгіде салынған ғимаратта балалар үшін барлық жағдай жасалған. Мектептің ашылу салтанатына ауылдықтар түгел жиналды. Себебі бұл көптен күткен қуаныш дейді олар. Ауданда болып жаңа мектепті аралап көрген тілшіміз Айсәуле Байменшин айтып берсін. Ауыл тұрғыны Света Амиданның қызы бүгін бірінші сыныпқа барды. Жаңа мектептің табалдырығын аттаған бүлдіршіні қуанып жүр. Сынып бөлмелері кең, спорт залы, асханасы мен пәндік кабинеттері бар зәулім ғимаратта сапалы білім болады дейді Света. Өте зәулім, жаңа заманға лайықталып салынған, ауылымызға көріп беріп тұр деймін. Барлық ата-аналарды, ұстаздар қауымын бүгінгі үлкен мереке, білім күні мерекесімен құттықтаймын. Мультимедиалық кабинет пен компьютер сыныптары толықтай жабдықталған. Еңбек пәні өтетін бірнеше шеберхана мен қыз балаларға арналған қосымша тігін үйірмелері жұмыс істейді. Мектеп жанында спорт алаңы бар. Ең бастысы, бұл мектепте шалғай жатқан ауылдың балалары оқи алады. 60 орындық интернат үйі оқушыларды қабылдап жатыр. Мектеп кешеніне көгілдір отын мен таза ауыз су құбырлары кіріп тұр. Құрылысқа республикалық бюджеттен 746 миллион теңге жұмсалған. Ескі мектеп осы селолық округіміздің, ауылымыздың шетінде орналасты. Сол ескі мектептің негізінде балаты қызығына байланысты осында үлкен мектеп салынып, көшкелі отыр. Интернатта алыс шалғай елді мекендегі оқушыларды интернатқа орналастырамыз деп отыр. Салтанатты шара кезінде бірінші сыныпқа аяқ басқан 75 оқушыға елбасының сыйлығы табыс етілді. Құнды сыйлық кітапты ұстаған бүлдіршіндер алғашқы тәрбие сағатына қатысты. Ұстаздарымен танысып, ғимаратты аралап көрді. Биыл алғаш рет ерлік сабақтары өткізіліп, әскерилер «Менің отаным Қазақстан» тақырыбында дәріс оқыды. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәутов, Ақтөбе облысы, 24 кз.